саламатсыздар азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады дүние жүзінде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларға бірге көз салайық австралияның жаңа премьер министрінің алдында ант берген жаңа үкімет мүшелерінің арасында елдің тарихындағы тұңғыш әйел қорғаныс министрі де болды тұңғыш австралиялық әйел қорғаныс министрі елу бір жастағы марис пейн осы кісі мың жылдан бері жаңа оңтүстік уэльс штатынан сайланған сенатор қызметін атқарып келген пейн ханым соңғы жылдары әлеуметтік жәрдем министрі болып жұмыс істеген отставкаға жіберілген бұрынғы қорғаныс министрі кевин эндрюс өзінің қызметтен алынғанына реніш білдіріп елде тұрақсыздық туады деп ескертті ал жаңа министрдің ант беріп қызметке кірісу рәсімі дүйсенбі күні канберада өтті билеуші либералдық партияның парламентте дауыс беру арқылы қыркүйектің он бесі күні үкімет басына келген австралияның жаңа премьері малкольм тернбул кабинетіне бес әйел адамды министр етіп қызметке шақырды украинадағы қырым татарлары қазір ресейге қарайтын түбектегі экономикалық жағдайдың нашарлығына назар аударту үшін осы аймақты украинамен жалғап тұрған екі тас жолды жауып тастады қырым татарларының басым көпшілігі 2 миллион тұрғыны бар аймақтың өзінде тұрады былтыр түбекті ресей анексиялап алған соң 300 мыңға жуық қырым татарларының біразы украинаға қашқан еді Жексен бүгіні сол украинаға орныққан белсенді қырым татарлары правый сектор атты украин ұлшылдарының ұйымымен бірігіп түбекті құрлықпен жалғап тұрған екі негізгі тас жолды бөгеп қойды олар қырым аймағындағы туыстарының кемсітуге ұшырап әлеуметтік экономикалық жағдайлары нашарлап кетті деп мәлімдеді бұл наразылық шарасын қырым аймағының бұрынғы мәжіліс басшылары Мустафа джемилев пен рефат чубаров ұйымдастырды чубаров жолдың тек жүк көліктер үшін жабылғанын жекеменшік көліктерді бөгетсіз өткізіп тұрғандарын айтты белсенділер қырым украинаның ажырамас бөлігі деп жатты ал ресейдің қол өткен қырымның өзінде бір топ адам Мустафа джемилевтің туған қаласы бақша сарайда саясаткер тұрған үйдің сыртына жиналып қарсылық шарасын ұйымдастырды олар джемилевті сатқын деп атап жатты соңғы бір жыл ішінде ресейшіл белсенділер шұғыл референдум өткізіп аймақтың парламентін жауып жетекшілерін украинаға қудалап түбектегі қырым татарларының жалғыз телеарнасын жауып тастады қазір бұл телеарна киевтен хабар таратып жатыр молдовадағы үкіметке қарсы наразылық түрлі формада жалғасып жатыр демонстранттар енді қарсылық автошеруін өткізді наразы жұртпен президент өзі шығып сөйлескен соң олар кем дегенде ұлттық банк басшысы мен бас прокурордың отставкаға кетуін талап етіп жатыр қаржылық дауға байланысты бірнеше апта толқып тұрған молдова астанасындағы белсенділер жексенбі күні автошеруге шығып мыңдаған көлікпен шағын ауылдар мен қалаларды аралап кишиневке қайтты полиция оларға кедергі келтірген жоқ тек шерудің алдында жүргізушілердің спирттік ішімдік ішкен ішпегенін тексерді абырой мен шындық азаматтық қозғалысы бастап мыңдаған адам қостаған демонстрацияға қатысушылар елден алаяқтық жолмен сыртқа шығарылған бюджет қаржысына қатысты лауазымды тұлғалардың отставкаға кетуін талап етіп кишиневте шатыр тігіп жатыр олар өткен апта елдің президенті николая тимофтимен кездескен соң позицияларын жұмсартып енді тек ұлттық банк басшысы мен бас прокурордың отставкаға кетуін қалайды молдова үкіметі демонстранттарды күшпен таратпайтынын мәлімдеді олардың қатарына соңғы күндері тағы бірнеше солшыл партия мүшелері қосылып жатыр құрбан айттың алдында индонезияда сиыр еті қымбаттап тұтынушыларға салмақ түсті индонезиялықтар құрбан айттың алдында қызылсырап қалатындарын айтады оған себеп жаппай мал сойлатын діни мейрамның алдында еттің бағасы шырқап кетеді адер астам атты джакарталық тұрғын сиыр еті күрт қымбаттаған соң тартына жеуге мәжбүр болғандарын айтады елде бір ай бұрын ғана бір келі сиыр еті 5 доллар болса қазір он доллардан асып кеткен индонезия үкіметі бағаны арзандату үшін сиыр етін шеттен импорттауға салынған шектеуді азайтып құрбан айттың алдында тағы елу мың бас сатып алуға рұқсат етті бірақ бұл амалда ет бағасын арзандатуға сеп болмай тұр қытайдың оңтүстік шығысындағы фудзянь провинциясында егіздер фестивалі өтті қатысушылардың ішінде қазақстандықтар да бар екен сямынь қаласында өткен егіздер фестиваліне қытайдың өз ішімен шет елдерден бес жұп қатысыпты олардың ең егдесі сексен сегіз екен ал ең жасы екі айлық болып шыққан мен ақшта тұрам, егізім Сиам үнде тұрады 88-ге келдік деніміз Саудиды» – Лин линь ичан есімді қатысушы фестивальге қазақстаннан келгендерде де бар болып шықты бұл шара өте қызық екен түрлі елдерден келген егіздер бір қалаға жиналып оның соңы тойға айналғандай дейді қазақстандық егіздердің бірі бүгінгі жаһан жаңалықтарының реті осындай болып шықты тағы жүздескенше күн жақсы